Кешарық тікелей эфирде ақпарат студияда Ләйлә Дулатқызы сурд аудармада әріптесім Шырын Жанғабыл алдымен алдыңдатпа. Өнердің ордасынан өрт шықты. Кеше түнде Қазақ фильм киностудиясының мұрағаты күлге айналды. Гарант 24 қаржы пирамидасына алданған 17 мың салымшы дабыл қағып жатыр. Олар істің әділ жүріп жатқанынан күмәнді. Ән аға Шәмші аға. Бүгін ұлы композитор, мемлекеттік әнұраның авторы Шәмші Қалдаяқовтың туғанына 90 жыл. Қазақстандық балға сұраныс жоғары. Емдік қасиеті мол өнімді Германия, Қытай, Сауд Арабиясынан алдыртатындар көбейді. Ковидпен күресте Түркістан облысының дайындығы жақсы, жұмысты жүйелі, әрі ұтымды ұйымдастыра білді. Бүгін өңірге жұмыс сапарымен келген денсаулық сақтау министрінің орынбасары Ажар Ғаният облыс медицинасына осындай баға берді. Вице-министр алдымен Ордабасы ауданындағы орталық ауруханасына соқты. Емдеу мекемесінде қазір бірде-бір ковид жұқтырған науқас жоқ. Аурухана 120 мың тұрғынға қызмет көрсетеді. Ауданда коронавируспен 158 адам ауырып, өкінішке қарай екеуі қайтыс болған. 9 өкпені жасанды желдету аппараты және 70-тен астам оттегі концентраты бар. Дәр-дәрмек қорыда жеткілікті. Вице-министр бұдан соң Түркістан облыстық нөмірі 3-ші перинаталдық орталық пен медициналық жедел жәрдем станциясының қызметімен танысты. Бүгінгі таңда 2 айлық дәр-дәрмегіміздің қоры бар деп ауруханалар бана көрсетіп айтып жатыр. 2 айға ендігі мақсатымыз жылдың аяғына дейін дәр-дәрмекпенен ауруханаларды қамтамасыз ету. Карантин тәртібі бәсеңсегенімен босаңсуға болмайды, себебі күзде індет қайта өршуі мүмкін. Осылай деген қоғам өкілдері халықты санитария талаптарын сақтап жүруге шақырды. Алдағы күз уақытында денсаулық сақтау министрлігінің болжамынша осы коронавирустың жаңа толқыны келуі мүмкін. Сондықтан да барлықтарымыз осы дертті болдыртпау, жұқтыртпау үшін маска режимін сақтау, әрдайым антисептикті қолдану, яғни өз-өзімізді гигиеналық тұрғыдан таза сақтауға тырысуымыз керек. Карантин 17-сінен бастап осалдағанмен біз санитарлық нормаларды сақтап, ара қашықтық сақтап, және таза жүру деген нормаларды сақтап жүруге тырысамыз. Қоғамдық орындарда адам көп жүретін жерде маска тағып, антисептиктерді қолданып жүру абзал болады деп ойлаймын. Петропавлда провизорлық стационар жабылды. Шілде айында университеттің жатақханасы 300 орындық сауықтыру орнына бейімделген болатын. Осы күнге дейін бұл жерден 452 пациент емделіп шықты. Қалған науқастар ауруханалар жанындағы орталықтарға көшірілді. Соңғы 3 аптада коронавирус инфекциясын жұқтыру деңгейі айтарлықтай төмендеді. Карантин шаралары жеңілдетілсе де, алматылықтардың демалыс күндері тауға шығып, демалуына әлі де тыйым салынады. Бұл туралы бүгін онлайн брифингте қаланың бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин айтты. Тауға шығуға қатысты шектеу шаралары өзгеріссіз қалады, дегенмен жұмыс күндері жаяу немесе велосипед пен санитарлық шараларды толық сақтап, тауға шығуға рұқсат етіледі. Алматы әкімдігі осыдан тура бір ай бұрын мегаполистегі эпидахуалдың нашарлауына байланысты және коронавирустың таралуын болдырмау үшін демалыс күндері ұлттық парктер мен туристік нысандарға тыйым салған. Бұл шектеулердің нәтижесі жаман емес, дейді қаланың бас санитар дәрігері. Тәулікте өсу маусым айында, шілде айында бұл көрсеткіш 7-ге дейін өсті. Өткен тәулікте бұл көрсеткіш 0,3% болды. Аурушаңдық төмендеп кетті. Қазіргі таңда инфекциялық стационарларда да 20%-ға жуық науқастар жатыр. 80%-ға жуық төсек орындар қазір бос. Ал Алматыдағы алғашқы медициналық санитарлық көмек қызметі коронавирустың жаңа толқынына дайын ба? Бүгін қала әкімі Бақытжан Сағынтаев нөмірі 17-ші емхананы аралап, дайындықты тексеріп шықты. Мәселен, емдеу мекемесінде таза және кір аумақтар арнайы бөлінген, сүзгілеу мен бақылау бекеттері орнатылған. Емделуге жатқызылатын немесе тексеруден өтетін тұрғындар, балалар мен жүкті әйелдер өзара араласпайды. Бұрынғыдай дәлізде бірге тұрмайды. Олар үшін жеке процедуралық және зертханалық кабинеттер кіретін шығатын орындар ұйымдастырылған. Алдағы дүйсенбіде елордадағы жабық базарлар мен ірі сауда нысандарының ашылатыны белгілі. Осыған орай қалалық әкімдік пен СЭС қызметкерлері кешендердің дайындығын тексеріп жатыр. Айта кетейік, осыған дейін тек азық-түлік дүкендері ғана жұмыс істесе, енді киім-кешек, тұрмыстық техника сататын орындар да іске кіріседі. Оларға санитарлық талаптарды сақтау міндет. Мысалы, кіреберісте қызу өлшейтін құрал, дезинфекциялық төсеніш, антисептиктер болуы тиіс.
Бутик более двух человек, трех человек не заходит. Бір бутикке екі адамнан артық кіргізбейміз. Барлығын бейне камера арқылы бақылау отырамыз. Осыған дейін азық-түлік сататын ірі дүкендеріміз солай жұмыс істеді. Сондықтан тәжірибе бар. Өткен тәулікте коронавирустан 2083 адам жазылып шықты. Сөйтіп жалпы аурудан айыққандар саны 80 мыңнан асты. Жұқтыру көрсеткіште біртінде пазайып келеді. Бір күнде 439 адамнан ковид анықталса, коронавирус белгілері бар пневмонияны 828 адам жұқтырған. Осылайша қауіпті вирусты 102 мыңнан аса адам жұқтырған. Өкінішке орай вирус пен вирусты пневмониядан қайтыс болғандар 1400-ден асты. Қазақстан мен Түркия арасындағы әуе қатынасы 1 қыркүйектен бастап қалпына келеді. Түркияның транспорт және инфрақұрылым министрі Әділ Қара Исмаил оғлының осы мәлімдемесін Анадолу агенттігі таратты. Алайда Қазақстан тарапы бұл ақпаратты растаудан не жоққа шығарудан тартынып отыр. Естеріңізде болса, екі ел арасындағы әуе қатынасы 2,5 айлық үзілістен кейін 20 маусымда жанданып, коронавирустың күрт өршуіне байланысты 4 шілдеде қайта тоқтаған. Әрі 5 тамыздан бастап Қазақстан азаматтарының Түркия аумағына кіруіне тыйым салынды. Әлемде коронавирус жұқтырғандар 21 миллионнан асты. Сол науқастардың айтарлықтай бөлігі Латын Америкасынан. Және де Европа мен Азияның бірқатар елдерінде де эпидемия қайта өршіп келеді. Ал ковидке қарсы вакцина өндіруге кіріскен Ресейде бубон обасының қоздырғышы анықталды. Тақырыпты Арыстан Рысбек жалғастырады. Оңтүстік Кореяда эпидемиялық ахуал қайта нашарлай бастады. Өткен тәулікте мұнда 166 адамнан коронавирус табылды. Осыған байланысты Сеул мен оған жақын орналасқан Кёнги провинциясында әлеуметтік алшақтық талаптары күшейтілді. Жаңа ережеге сәйкес ғимараттың ішінде 50 адамнан артық жиналуға болмайды. Сонымен қатар спорттық матчтарға қатысуға тыйым салынып отыр. Пандемия басталғалы оңтүстік Кореяда ковидті 15 мыңнан астам адам жұқтырып, 305-і қайтыс болды. Жағдай эпидемияның жаңа толқынының нышанын байқатып отыр. Егер оны бақылау қалмасақ, вирус кең тарап, қауіпті жағдайға душар боламыз. Дегенмен осы ескертуге қарамастан ел астанасында сан мың адам шеруге шығып, президент Мун Чжэ Иннің тұрғын үй саясатымен оның әкімшілігіндегі адамдардың сексуалдық жанжалдарға ілігуіне наразылық білдіріп жатыр. Жаңа Зеландияның 1,7 миллион адам тұратын Окленд қаласында да қауіпті инфекция тағы 6 адамнан табылғандықтан карантин 2 аптаға ұзартылды. Ал Австралияның Виктория штатында бұл ауруға өткен тәулікте 303 адам шалдыққан. Еуропаның Франциясында, Нидерландыда, Мальтада да пандемия қайта күшейді. Сондықтан Ұлыбритания бұл мемлекеттерден келгендерді 14 күнгі карантинге жаппақ. Мен кеше бұл жаңалықты естігенде төбемнен жай түскендей күй кештім. Ол туралы қайта-қайта оқып, үйге сенбі таңғы сағат 4-ке дейін үлгеруім керек екенін ұқтым. Кешіксек карантинге жабылады екенбіз. Жалпы алғанда әлемде коронавирустан 764 мыңдай адам қайтыс болып, жұқтырғандар саны 21 миллионнан асты. Сол науқастардың 6 миллионы Латын Америкасының тұрғындары. Бұл континентте пандемиядан ең қатты зардап шеккен елдер Бразилия, Мексика, Перу және Чили. Ресей денсаулық сақтау министрлігі ковидке қарсы вакцина өндіруге кіріскенін хабарлады. Алайда көптеген сарапшылар Спутник 5 атты бұл препараттың қауіпсіздігіне күмән келтіріп отыр. Ал Роспотребнадзордың мәліметінше Ресейдің Қазақстанмен шекаралас Алтай өлкесімен Тува республикасында бубон обасының қоздырғышы табылды. Арыстан Рысбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Қазақ фильмде алапат өрт болды. Тілсіз жау кеше кешкі 9:30 басталған. Өртті ауыздықтауға төтеншеліктермен қатар полиция, жедел жәрдем және құтқару қызметінің мамандары атсалысты. Қызыл жалын толықтай сөндірілді. Қазір өрттің себебі анықталып жатыр. Қызыл жалын 2 сағат дегенде толықтай ауыздықталды. Тілсіз жау 400 шаршы метр аумақты қамтып, 2 бірдей нысан толықтай жанып кетті. Алғашқысында құрылыс материалдары сақталса, екіншісінде түсірілімге қажетті реквизиттер болған. На данном участке на екі нысанның алғашқысында құрылыс материалдары сақталған. Өрт ашық алаңда болғандықтан басқа ғимараттарға қауіп болды. Біз оны дер кезінде тоқтатып үлгердік. Ал екіншісі ағаштан жасалған декорациялар сақталған қойма болып шықты. Өкінішке орай толықтай жанып кетті. Зардап шеккендер жоқ. Төтеншеліктердің сөзінше ауа температурасы жоғары болғандықтан өрт аумақты тез шарпыған. Өрт сөндірушілер әкімшілік ғимаратқа қызыл жалының өтуіне жол бермеген. Бүгін Қазақ фильмінің президенті Ақан Сатаев әлеуметтік желіде оқыс оқиғаға қатысты мәлімдеме жасады. Я на киностудии Казахфильм.
Қазір мен Қазақ хандығы кинокартинасының декорациясы жанында тұрмын. Өртенген екінші нысан дәл осы жерден 200 метр жерде орналасқан. Өрттің қасақаны жасалған анық. Бақытымызға орай ешкім зардап шеккен жоқ. Шығын аса көп емес. Осыны жасаған қылмыскерлер жазасын алады деп үміттенемін. Куәгерлердің сөзінше екінші ғимарат кейінен жана бастаған. Өрт сөндірушілер алғашқысын өшіріп жатқанда арасы 800 метрлік қоймадан қызыл жалын байқалған. Параллель дом 176, микрорайон Казахфильм. Я и мой коллега работаем буквально в этом здании. Біз мына артқы ғимаратта жұмыс істейміз. Қоймадағы өртті сөндіріп жатқанда шамамен 15 минуттан кейін екінші ғимараттан да қызыл жалын көрінді. Техникалардың жартысы дереу сол жаққа кетті. Қазір киностудия аумағы толықтай жабық. Бүгін адамдардың кіруіне рұқсат жоқ. Қызыл жалын неден болғанын анықтау мақсатында тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Полиция департаментінің төтеншеліктер өрттің себебі белгілі болған соң нәтижесін жариялаймыз деп отыр. Сонда Алматыда бір тәулікке жетпей тағы да өрт оқиғасы тіркелді. Түстен кейін 4 шамасында кардиология орталығының әкімшілік ғимараты отқа оранды. Өрт сөндірушілер келгенше ауа толтырылған баллон атылған. Зардап шеккендер жоқ. Қызыл жалының шығу себебі анықталып жатыр. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан. Ал Маңғыстауда жер үйдің төбесіне найзағай түсті. Абырой болғанда отбасы мүшелері зардап шеккен жоқ. Оқиға Форт Шевченко қаласында бүгін таңғы сағат 6:30 болған. Табиғи құбылыстан үйдің шатыры жан жаққа ұшып кетті. Ал баспананың ішіне зақым келген жоқ. Сондай-ақ электр бағанасы құлап, мамандар оны дереу қалпына келтірді. Түпқарған ауданында біздің қызметкерлер осы үйдің оқиға болғаннан кейін сол үйге барды. Барлық үйдің жаңағы амандығын, үйдің ішінде тұрып жатқан кісілердің амандығын қарады. Тау осындай жаңа жағдай. Найзағайдың үйге емес басқа да ғимаратқа түсе, соңғы 30 жылдың ішінде ол бірінші рет болып тұр. Алматылықтар құм мен құрт құмырсқа араласқан суды ішуге мәжбүр. Әкімдіктің құрғақ уәдесінен әбден мез болған Наурызбай ауданының тұрғындары 20 жылдан астам уақыттан бері ауыз су мәселесі шешілмей келе жатыр дейді. Олар лас суды тұндыру үшін кранның жанында сағаттап күтіп отыратындарын айтады. Тілші толықтырсын. Наурызбай ауданының тұрғындары лас суды ішпек түгілі жуынудан қалған. Тіпті суды тазалайтын арнайы сүзгілер орнатқан. Алайда қоқыстың көптігінен жиі бітеліп қалатын көрінеді. Сондықтан ауыз суды сатып алуға мәжбүрміз дейді. Конкретно здесь здоровье так можно посадить, что... Осы судан денсаулығымыз құрайтын болды. Ішуге мүлдем жарамайды. Керек десеңіз ваннамызға су толтырып шомылуға қорқамыз. Сумен бірге түрлі қоқыс, жапырақ, құм, сазарласып келеді. Жергілікті әкімдік өкілдері мәселенің бар екенін жасырмады. Бұл үйлерге ауыз су үлкен Алматы өзенінен тікелей келеді. Қазір тиісті жұмыстар атқарылуда дейді. Су сүзгі станцияларының ескеріп және тозығы жетуіне байланысты жаңбырлы күндері судың лайлануы проблемалары бар бізде. Келесі жылға Алматы қаласы су мекемесінің меншігіне өткізілетін болды. Тұрғындар өздері техникалық құжаттамаға сәйкес қосылуға рұқсат етілетін болады. Аталған тұрғын үйлерде судан өзге де проблемалар жеткілікті. Жылу жүйесі атымен жоқ. Тұрғындар қыста қалың киініп жылытқыштың арқасында күнелтіп отырмыз дейді. Жауаптылар осыған қатысты құжаттар дайындалып жатқанын айтып, бұл мәселені де шешеміз деп уәде берді. Егер қалалық энергетика басқармасы келісім берсе, тиісті жұмыстар жуық арада басталмақ. Жазира Оразқызы, Нұрхан Нұрланұлы, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматыдан. Өзгеде ақпараттар, республикалық комиссия мемлекеттік білім гранты егерлерінің тізімін жариялады. Конкурс нәтижесін баспасөз беттері мен сайттарынан көруге болады. Биыл ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға 132 мыңға жуық талапкер ниет білдіріп, оның 92,1% өтініші қабылданған еді. Шекті балды 82 мыңдан астам абитуриент жинай алды. Ал республика бойынша орташа балл 64,6 болды. Интернеттің сапасына қатысты шағым тым көп, бірақ мәселенің неден екенін анықтап зерделейтін мүмкіндік аз. Ол үшін жылжымалы кешені бар автокөліктер қажет деп отыр мамандар. Бұл интернет сапасын тексеретін жылжымалы кешен кез келген жерде жұмыс істей береді, қуаты да күшті. Осы жерде тұрып, тұтас ауданды қамти алады. Байланыс операторлары көп жағдайда жоғары жылдамдықтағы интернетті қостық дейді, бірақ ол шындыққа жанаспай жатады. Жылжымалы кешеннің артықшылығы да осы интернет сапасын дәлме-дәл көрсетеді. Қазір интернеттің сапасына қатысты шағым көп. Елдің түкпір-түкпірінен арыз түсет. Тексеруге бәрін аралап үлгермейміз. Егер осындай жылжымалы кешен әр облыста кемінде біреуден болса, онда ұялы байланыс операторларының жұмысын кедергісіз бақылауға болады. Қазір оның екеуі ғана бар. Онымен тұтас елдегі ахуалды бақылау мүмкін емес. 14 облыс болатын болса, соның жартысы керек. Қазір таңда осы нақты интернет сапасын бақылау үшін
Бұны айта кетуге жүрек, бұны біз көліктерді алғаннан кейін интернет сапасы тікелей өсіп кетпейді біз өлшегеннен кейін. Яғни осы өлшеу нәтижелер бойынша біз ұялы байланыс операторлығына бір тиісті шаралар қолдана аламыз. Жақында сала министрлігі үкіметтен осы кешендерді алу үшін қаржы сұраған болатын. Қазір мәселе қарастырылып жатыр. Сол себептен қанша көлік және қашан алынатыны нақты белгісіз. Асима Нұрбайқызы, Қуаныш Ғалымұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Қант пен ұнсыз пісірілетін торт жайлы естіп едіңіз. Елордалық кондитер Жансұлу Ибраева елде тұңғыш рет тек табиғи таза өнімдерден торт жасауды бастады. Сүйіктісін кәсіп көзіне айналдырған жас бизнестің жол картасы арқылы 3 миллион теңге грант жеңіп алған. Кәсіпкер былтыр Атамекен палатасының бизнес бастау жобасы арқылы білімін шыңдады. Қазір кондитерлік цехы бар. Аспаз аптасына 10-нан аса тапсырыс қабылдайды. Торт тек кептірілген жеміс-жидек пен жаңғақтан пісіріледі. Бояғыш заттар мен қоспасыз дайындалатын тәттінің тіпті қант диабетіне шалдыққан адамдарға да зияны жоқ. Аллергиясы бар немесе спортпен шұғылданып дұрыс тамақтануды жолға қойған адамдар көп тапсырыс береді. Өйткені торт ағзаға артық калория қоспайды. Бизнестің жол картасы идеямның қолдау тауып, кәсібімнің өрге бастауына себепші болды. Ақтөбелік балға сұраныс жоғары. Қарғалы ауданының тұрғыны Александр Синацкийдің өнімдерін Қазақстаннан бөлек Германия, Қытай, Сауд Арабиясынан қалап алатындар бар. Себебі сапасы өте жоғары, емдік қасиеті мол. Кәсіпкер пандемия кезінде жергілікті ауруханада ем алып жатқан науқастарды да ұмытпай шипалы тағамдарын ұсынған. Аймақтың бас омарташысы мен әріптесім Жақсыбек Кемал танысып келді. Александр омарташылықпен 30 жылдан бері айналысып келеді. Қазір оның иелігінде 100-ге жуық ара ұясы бар. Жас шыға ол барлығын жүк көлігінің тіркемелеріне тиеп алып, гүлді аумақтарға келіп тұрақтайды. Мынадай бір жәшіктің ішінде 60-80 мыңға дейін ара болады. Әр маусым сайын бұдан 70 келіге дейін бала алынады. Ал оның сапасы айналадағы өсімдіктер дүниесімен тығыз байланысты. Омарташы балдың сапасына ерекше мән береді. Оңтүстік өңірде ара ұясында бал бір айда піссе, Ақтөбеде оған жарты жыл керек. Сондықтан бал құрамында полисахарид жоқ. Дегенмен биыл Александр өнімнің жылдағыдан аз болғанын айтады. За сезон 2-3 раза откачиваемся. Весенний мед, июньский мед. Ну, в этом году. А так бывает до 5 раз откачиваемся. Әр маусымда 2-3 рет осылай балды ағызып аламын. Өнім мол беретін жылдары бұл процесс 4-5 реттен де жасалады. Біздің бал Ресейден келетін балдан әлде қайда жоғары. Сол жақтан келгендердің өзі дәмін көріп, таң қалады. Бәрі айналадағы табиғатқа, климатқа, желге байланысты. Індет ұшық қала дертке дауа табиғи өнімді аурухана қызметкерлері мен науқастарға да жеткізіп берді. Ақтөбеліктерден бөлек оны шетелден де іздеп келетіндер көп. Идет такая инфекционное заболевание, да, это необходимо. Вот. Инфекциялық аурулар болу жатыр. Бал оған бірме-бір ем. Тіпті осында бал алуға немесе денесін араға шақтыруға әдейі келетіндер көп. Ондай адамдарға вирус жоламайды. Шаруашылық басшысы келесі жылы 40 сотық жерге шие, қарақат, қара өрік және алма ағаштарын егуді жоспарлап отыр. Сондай-ақ табиғи шырындар дайындайтын шағын зауыт пен консервілеу цехын ашпақ ниеті бар. Жақсыбек Кемал, Бақытжан Едігеев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақтөбе облысынан. Марқакөл қорығындағы майқан балығына құзғындар қауіп төндіріп тұр. Мамандардың зерттеуінше баклан деп аталатын құс күніне кем дегенде 3 келі майқан балығының шабақтарын жеп қояды. Бұл Марқакөл өңірінің мақтанышына айналған майқан балығының өсіп көбеюіне айтарлықтай залал келтіріп отыр. Толығырақ Раушан Сайлауқызының материалы. Майқан балығы әлемде Канадада және Қазақтың Марқа көлінде ғана өмір сүреді. Сирек кездесетін су жәндігінің еліміздегі саны миллионнан асады, бірақ қорегіне айналдырған қомағай құс индивид балыққа тыныштық берер емес. 8-10 метрге дейін су астында шынайды, сол жаппай қама бұдар балықты бәрін қамалап әкеліп, жағаға шығарып, сол жағада балықтарды талқандап жейді. Осыған байланысты қазір қорық қызметкерлері сол құзғындардың санын азайту үшін профилактикалық жұмыстар жүргізіп жатыр. Осылай ағашпен соғып талдан бұны үркітеміз. Бұл үркітіп ұшқан кезде қондырып алуға тырысамыз ұяға. Және де қонбаса бір сағаттай ұясы суиды, жұмыртқасы суиды. Қорық мамандары үркітумен қатар зиянкес құстың жұмыртқаларын инемен теседі. Осындай шаралардың нәтижесінде бақландардың саны биыл шамамен 10-8 азайған. 5000-6000 болатын бұл құстың саны. Қазіргі таңда 300-350-400 деген бақлан саны біз есептеп шықтық енді.
Бакаландар жер ауып кеткенімен тағы да көбеюі мүмкін. Өйткені еліміздегі құзғындардың жалпы саны 130 мыңнан асса, соның басым бөлігі осы шығыс аймақта мекен етеді. Сондықтан бұл мәселені заң жүзінде реттеу керек. Саны реттелетін жануарлардың қатарына қосу мәселесі бүгінде өзекті. Бұл туралы комитет тарапынан бұйрықта дайын. Қазіргі таңда осыған мүдделі органдар арасында бұл бұйрық талқылауда. Зиянкес құстың залалы балыққа ғана емес, шығыс көлдерінің жағалауындағы жасыл желекке де тиіп отыр. Бакаландардың саңғырығынан көл маңындағы ағаштар қурап кеткен. Ал құзғындарды сол қорық маңында атуға рұқсат жоқ. Егер құзғындар саны реттелетін құстардың қатарына енсе, онда аңшылар оның артық санын атып, популяциясын реттеп отыратын еді. Ал осы мәселелерге қатысты талқылаудағы заңның қашан күшіне енетіні күзге таман белгілі болмақ. Раушан Сайлауқызы, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Ал Атырау облысындағы орман алқаптарында керісінше аңқыс 15%-ке көбейген. Жойлу қаупі төнген қанаттылардың популяциясы да реттеліп келеді. Қазір қызыл кітапқа енген 36 құстың түрі өңірдегі ерекше қорғалатын аумақтарды мекендейді. Аңшылыққа салынған тыйым табиғаттың түлеуіне сеп болды. Жандос Темірғали тарқатады. 20 жылдан бері орман шаруашылығымен айналысып келе жатқан Мереке Шалқар үшін жасыл алқап жанға жұмақ. Ол мұнда мамандармен бірге ғылыми жұмыстар жүргізуге жиі келеді. Аңқұстың көбеюін бақылайды. Соңғы 3 жылда жасалған зерттеу жануарлар санының артқанын көрсетті. Қоян мен құс 10-15%-ке дейін көбейген. 2017-18-19 жыл динамикамен қарағанда 2019-20 жылдары көбейді. Әсіресе бұрындары азайып кеткен қамандардың түрлері оларда көбейді. Әсем өзі алға қарай сұрақтар туындауда бұлардың санын реттеуге. Өңірдегі орман қоры 52 мың гектардан асады. Ақжайық резерваты тұмса табиғатымен таңдай қақтырады. Аумағы 111 мың гектар. Елімізде тіркелген жануарлар мен құстардың 70%-ден астамы осы Ақжайықты мекендейді. Табиғи қорық Каспий теңізінің сағасында орналасқан, әрі әлемдік құс жолының бойында тұр. Маусымында мұнда 5 миллионға жуық құскелет, қарапайым бұйра бірқазанның 600-дей жұбы мекенде, бұл осы тектес құстың әлемдегі тек 12%-ін құрайды. Ал мына өзенде балықтың 25 түрі бар. Қорықты қорғау 51 инспекторға жүктелген. Аумаққа кіріп, тайраңдағысы келетіндер көп. Мамандардың қырағылығының арқасында былтыр 50 мәрте заңды белден басқандардың жолы кесілді. Оттан да қауіп күшті. Жыл басынан бері 4 рет өрт болып, 19 гектар аумақты жалын шарпыды. Биылғы жылға осы 6 айда 70 Ақжайық табиғи резерваты мен 70 заң бұзушылық анықталды. Басым бөлігі балық аулау жағынан. Басты мақсат сирек кездесетін аңқұстың санын көбейту. Орман әлеміне жауапты мамандар ішіне сыр бүккен табиғаттың ғажайыптарын зерттей түспек. Бұл жойылудың азақ алдында тұрған жануарлар мен өсімдіктерді сақтап қалуға мүмкіндік береді. Жандос Темірғали, Өнербек Жаңабай, ұлттық арна, Атыраудан. Жалғастырамыз. Шәмші Қалдаяқовтың туғанына 90 жыл. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев сазгердің туған күніне орай Твиттердегі парақшасында арнайы пікір жазды. Онда бүгін еліміздің әнұраны, менің Қазақстаным әнінің авторы, ұлт руханиятына талай сырлы саз бен әсем әуен сыйлаған композитор Шәмші Қалдаяқовтың туғанына 90 жыл толды. Шәмші шығармашылығы ұлттың баға жетпес байлығы. Оның туындыларын кеңінен насихаттау бүгінгі ұрпақтың парызы делінген. Шәмші Қалдаяқов 300-ге тарта ән жазып, қазақ музыкасын биікке көтерген тума талант Түркістан облысының Отырар ауданында дүниеге келген. Осыған орай көрнекті композитордың туған жерінде айтулы оқиға болды. Шәмші Қалдаяқовтың туған үйі қара шаңырағы қайта қалпына келтіріліп, музейге айналды. Ішінде өзі мен отбасына тиесілі 100-ден аса дүние қойылған. Тілшіміз Гүлжазира Ғалиқызы тарқатады. Қазақ вальсының королі осындай қоржын үйде туыпты. Әкесінің шын есімі Әнабия. Темірден түйін түйген зергер, он саусағынан өнер тамған шебер болған. Өткеннің өнегесі сол Қалдаяқ қарттың ұстаған құрал саймандары, жасаған ағаш темір бұйымдары қарияның көзіндей боп есік алдында тұр. Қоржын үйде Шәмші Қалдаяқовтың қолымен ұстаған тұтынған заттары қойылған. Мәселен, мына күйсандықта сазгердің саусақ іздері қалған, қазақтың құлағына жатталып қойылған қаншама әндер осындай пианинода туған десек болады. Ал мынау жас кезінде ұстанған мандалинасын осы музейге оның қарындасы өткізсе, мына баянды інісі сұя тартқан екен.
Үй төрінде әкесінің сұсты сүреті. Қара барқыт шапаны, құрқылтайдың ұясындай тар бөлмеге кең тыныс беріп тұрғандай. Бұрыштағы парақтары мүжілген мына араб қарпымен жазылған кітапта қазыналы қарттыкі, Құран емес, мақсаттар түсіндірмесі дейді. Өзінің басынан тастамай киген десек те болады, мұны фотосуретте де көрсетілгенде қаракөл елтірісінен тігілген бас киімі. Яғни бұл бас киімді Шәмшінің туысы Абай Балажан өткізген. Сонымен қатар 1990 жылы Шәмшінің 60 жылдық мерейтойы осы туған жері отырар жерінде ұйымдастырылған. Сол мерейтойға арнайы келген Шәмші Қалдаяқов өзінің күнделікті фотосуреттен де қарасақ болады, пайдаланып жүрген мүштегін облыстық сол кездегі музейдің қызметкерлеріне сыйға тапсырған екен. Ал бұл кісі Мұхтар Қалдаяқов. Композитордың кенже ұлы, әкесінің ізін қуған кәсіби музыкант, дирижер. Ата жұрттағы мұраны көріп тебіреніп толқыды. Менің әкем туған жерін өте жақсы көрді. Атамыз Әнапия, әжеміз Сақып Жамал өмір бойы осында тұрды. Әлесімде Шымкент, Ташкент, Самарқанға баратын болсақ, міндетті түрде ауылға соқпай кетпейтінбіз. Бүгін ерекше күн. Бұл әкемнің шығармашылығын, өнерін сүйетін жандарға үлкен тарту, тәу ететін орын. Туған жері өскен ортасымен танысуға керемет мүмкіндік. Ал бұл Шәмші Қалдаяқовтың өз қолымен шимақтаған отырардағы той әнінің нотасы. Түпнұсқа, аңыздарда аты қалған, талай ақын толғаған, осындай той отырардан басқа жерде болмаған. Рас, Шәмшінің 90 жылдығын ұлан асыр той қылуға болар еді. Карантин десе де, облыс билігі үндемей жүріп үлкен іс бітіріпті. Бастамасы ғана Нұркістан қаласында музыка жаңа музыка мектебі сарылып отыр. Оған да Шәмші Қалдаяқовтың атын береміз деп отырмыз. Ескерткішін қоямыз деп. Енді мына әндетке қарамастан онлайн болса да біздің енді Шәмші ағамыздың өнерін насихаттайтын тек қана бір күнде 15-ші тамызда 100-ден астам онлайн шаралар болайын деп жатыр. Музейге бюджеттен бір тиын да жұмсалған жоқ. Демеушілер мен ауыл жұртының жұмылып жасағаны. Бұл анаға, әкеге, туған жер мен отанға әннен ескерткіш тұрғызған, тәуелсіз Қазақстанның әнұранын жазған Шәмшіге деген халықтың шексіз махаббаты мен құрметінің белгісі. Түркістан облысынан Гүлжазира Ғалиқызы, Қуаныш Әбуов, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Сондай-ақ Шәмші Қалдаяқовтың 90 жылдығына орай еліміздің түкпір-түкпірінде түрлі шаралар ұйымдастырылып жатыр. Шымкентте Шәмші Қалдаяқовтың ескерткішіне гүл шоқтары қойылды. Алматыдағы Абай атындағы опера және балет театры көрермендерге құшақ жайған қандай адам атты онлайн концерт ұсынса, дәл қазір Астана балет театрының YouTube арнасында ұлы дала мұрасы кеш өтіп жатыр. Ал қазақ музыкасының алтын дауысы Бибігүл Төлегенова менің Қазақстаным атты жаңа челлендж бастады. Қазақстандық дипломаттар мектеп оқушыларына ноутбуктер сыйлады. Қашықтан оқитын балғындар үшін бұл тамаша тосын сый. Тұрмысы төмен отбасынан шыққан 150 балаға Қазақстан дипломаттар бірлестігі жаңа оқу жылы қарсаңында осындай ізгілікті іс жасамақ. Сыртқы істер министрлігінің қызметкерлері, шетелде жұмыс істейтін қазақстандық дипломаттар мен біздің елшіліктерімізбен әріптестік орнатқан шетел азаматтары қаржы жинап, қайырымдылық шарасына қолдау көрсеткен. Акция аясында 26 миллион теңге жиналған. Өз кезегінде бала құқықтары жөніндегі уәкіл Аружан Сайын отандық дипломаттардың бұл бастамасына алғыс білдірді. Су жаңа құрылғылар мектепке жол акциясы аясында әр балаға жеке табыс етілмек. Біздің әр шарамыздың басты мақсаты балаларға көмектесу. Біздің қорымыз көмектесе алатын және көмекке мұқтаж адамдардың арасында коммуникация жасау. Жаңа оқу жылы басталып отыр, және біздің балаларымыз дистанциялық түрде оқиды, және кейбір балаларымыздың арасында компьютер, планшет немесе смартфон жоқ. Хабарымыздың соңында тағы бір ақпарат. Мәскеудегі Абай ескерткішінің жанында ақынға арналған ерекше инсталляция көпшілік назарына ұсынылды. Авторы қазақстандық оқушылар. Ойшылдың бейнесі бейнеленген көлемді пазл 200 суреттен құралған. Ағартушы әлемдік руханияттың алыбын айналған ұлы ақынның өмірі мен шығармашылығына шетелдік жастар да қызығушылық танытуда.
творчеством Абай, казахстанских писателей. Абай шығармашылығымен көрмелерде таныстым. Содан бері іздеп жүріп оқитын болдым. Қазақ тілінде меңгере бастадым. Осы инсталляция арқылы көптеген азаматтардың Абай әлеміне деген қызығушылығы артатынына сенімдімін. Бүгінгі айтарымыз осы. Бар ақпарат арнамыздың ғаламтордағы ресми сайтында. Жақындарымызға жанашыр болайық. Аман сау болыңыздар.